25-ші қаңтар қалалық кітапханалардың бірінде жыл сайынғы дәстүр бойынша ұлы даланың ұлы тұлғалары атауымен кітап көрмесі ұйымдастырылды. Көрменің ашылуына оқушылар, студенттер, мемлекеттік қызметкерлер, қаланың педагогикалық және шығармашылық қоғам өкілдері қатысты. Көрме қонақтары мерейгерлердің өмірі мен қызметі туралы көптеген қызықты фактілермен, баспа, бейне, фотоқұжаттармен және осы көрнекті тұлғалардың шығармашылық мұрасымен танысып, шақырылған тарихшы, зерттеуші ғалымдар, журналистер мен мерейгер жазушылар тартымды баяндамаларын тыңдады. Әдебиеттер экспозициясы негізгі 4 бөлімнен тұрды. Бұл жерге біздің осы 4 бөлімнен тұрады көрме. Бірінші бөлімі ұлт перзенті деген, онда осы тарихи тұлғалардың мерейгерлері кіріп отыр. Оның ішінде биылғы жылы Ясауидің мерейтойы, Төле бидің мерейтойы, Бұхар жыраудың мерейтойы, сонымен қоса біздің қазір президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың да биылғы мерейтойы. Сол кісілердің туралы кітаптардың бәрін осы бірінші бөлімнен оқи алады. Екінші бөлім бізде осы әдебиетке арналған өнерін, әдебиетке арналған бөлім. Бұл жерде Шәкәрімнен бастап, биылғы жылы Шәкәрімнің 185 жылдығы, Оралхан Бөкейдің 80 жылдығы, тағы көптеген Тұрсұлтан Махмұт Торайғырұлының, Мағжан Жұмабаевтың, көптеген биылғы жазушыларымыздың мерейтойлары ол екінші бөлімнен орын алып отыр. Үшінші бөлім өнермен өрілген өмір деген, ол осы өнерге қатысты өнер саласындағы қайраткерлеріміздің мерейтойлары. Оның ішінде Құрманғазының, Әміре Қашаубайұлының, дикторы, Қазақ радиосының дикторы болған Әнуарбек Байжанбаевтың, тағы да көптеген өнер саласындағы тұлғалардың мерейтойлары, оны үшінші бөлімнен оқырмандарымыз таба алады. Төртінші бөлім «Они оставили свой след» дейді, ол біздің осы Шығыс Қазақстанға еңбегін сіңірген тұлғалардың мерейтойлары. Соның ішінде бізде шежіреші Босай Кітапбаевтың биыл 100 жылдығы, тағы да көптеген осы Ұлы Отан соғысы ардагерлеріміздің, биыл көптеген ардагерлердің биыл 100 жылдықтары. Солар одан кейін осы Шығыс Қазақстанның бізде биыл 7 ауданымыздың 95 жылдықтары, солар туралы да көптеген. Одан кейін осы Шығыс Қазақстан зерттеушілері, Шығыс Қазақстан облысының зерттеушілері, олардың да Обручев, Харламов, Чихачев деген зерттеушілердің олардың да мерейтойлары, оны біздің төртінші бөлімнен табасыздар. Тарих пәнінің мұғалімі Гүлназат Зейнуллаеваның айтуынша, мұндағы кітаптардың жас буын үшін берер тағылымы мол. Осы кітаптарды оқу арқылы жастар рухтанып, тарихымызды тереңінен түсіне алмақ. Жалпы енді бүгінгі күні осы кітапханаға келіп жатырмыз. Бүкіл біздің қазақ еліміздің даласында ұлы тұлғаларға өте бай. Сол ұлы тұлғалардың мерейтойына орай көптеген міне кітаптар шығарылып жатыр екен. Жалпы алатын болсақ, қазіргі кезде деректер негізінде зерттелген көптеген осындай кітаптар қолжетімді болып жатыр. Жалпы алатын болсақ, Қожа Ахмет Яссауи биылғы жылы мерейтойының бірі болып отыр екен. Яғни Қожа Ахмет Яссауидің Диуан-и-Хикмет кітаптары. Бұрынғы кезде Диуан-и-Хикмет кітабы қол жетімсіз болып, немесе ол орыс тілінде, немесе басқа тілдерде болған болса, қазіргі күнде оқимын, дамимын деген адам үшін қазақ тілінде осы Диуан-и-Хикмет кітабы қол жетімді екен. Өйткені Диуан-и-Хикмет кітабында көбінесе Яссауидің өзінің осы сопылық бағыттағы дамуында Мұхаммед пайғамбардан бері қарай келе жатқан жол туралы айтады. Яғни имандылық, инабаттылық, сыпайылық, діни даму, руханилық туралы өте жақсы еңбек жазған. Сол Диуан-и-Хикметтің ішінде мынау дүниенің уақыт жай екендігі, бақилық дүние бар екендігі, сонымен қатар сол бақилық дүниеге әрбір адам ұмтылу керек екендігі, осы дүниеде материалдық дүниенің құнының жоқ екендігі, сонымен қатар мынау философиялық және де руханилықтың басым болатындығын, және де біздің тек қана материалдық жағымыз емес, рухани жағымызды дамытуға өте үлкен әсер бар екені туралы жазылған. Айта кетейік, аталмыш кітап көрмесі жыл көлемінде жұмыс істейтін болады. Оқырман қауым кез келген уақытта келіп, қалаған кітабын таңдап оқитын мүмкіндігі бар.